Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен, Ақтөбе телеарнасында талқы бағдарламасы. Жаңартылған білім мазмұнын енгізу критериалды бағалау жүйесі бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Білім беру саласының ардагері Қилыбай Бақтарбаев, және де Айтекебе ауданы Толыбай орта мектебінің жас маманы Алтын Қайырбаева, сонымен қатар педагогикалық шеберлік орталығының бас менеджері, эксперт Тұрсынай Көпжасарова, Новый орта мектеп лицейнің бастауыш класс мұғалімі Дәмежан Қыстаубаева. Сәлеметсіздер ме, қош келдіңіздер студиямызға. Енді жаңартылған білім мазмұны дегеніміз не? Алдымен әңгіменің әлғисасын осыдан бастайық. Мәселен, бұрынғы күнделік қазір электронды күнделікке ауысты. Сонымен қатар, бұрындары әліппемен әріп танушы едік, қазір сауат ашу арқылы көзімізді ашамыз. 90-дық бағаны журналмен шығарушы еді, қазір бұл да өзгерді. Жалпы, жаңартылған білім беру мазмұнының ерекшелігі неде? Жаңартылған білім мазмұнының ерекшеліктері туралы айтатын болсақ, ең бірінші кезекте жаңартылған білім мазмұнының ерекшелігі оқушылардың бойында осы 21-ші ғасырға қажетті дағдыларды қалыптастыру. Мектептің негізгі міндеттерінің бірі оқушыны әлеуметтендіру, өмірге дайындау. Сол тұрғыдан тек жаттанды біліммен ғана шектеліп қоймай, оқушы алған білімін өмірде кез келген жағдайда қолданылатындай болып, функционалды сауатты болып шығу керек. Бұл негізгі ерекшелігі. Екінші бір ерекшелігі, қазір біз ұлттық құндылықтар туралы көп әңгіме айтамыз. Сол тұрғыдан мәңгілік ел құндылықтарын жүзеге асыру жолдары осы жаңартылған білім мазмұнында қарастырылған. Енді бір ерекшелігі ол бағалау жүйесінде. Бағалау жүйесі ол критериалды бағалау. Бұрынғы бағалау бізде нормативті бағалау болды. Яғни кластың орта есеппен орта шамасын айқындап аламыз да, бір баланы екінші баламен салыстырамыз. Ал қазіргі таңда бағалау алдын ала анықталған өлшемдермен оқушының жетістіктерін салыстыру. Осы тұрғыдан ерекшеліктері бар. Тағы да бір ерекшелігі, бұрынғы оқу бағдарламаларында мысалға оқу мақсаттары берілген жоқ стандартта. Ал қазір барлық пән бойынша оқу мақсаттары берілген. Әшейін оқу мақсаттары берілмеген, оқушыны ойлаудың төменгі деңгейінен жоғарғы ойлау деңгейіне әкелетіндей қылып, Блум таксономиясына негізделіп беріледі. Жалпы жаңартылған білім мазмұны аясында ең бірінші баланы жеке тұлға ретінде қалыптастыру, өзіне сенімді, өзін өзі реттей алатын, өмір бойы өзінің білімін толықтыра алатын тұлға қалыптастыру. Өйткені бүгінгі таңда өмір бойы бір мамандық деген мысалға қағидат өзінің өзектілігін жойды. Өмір өзгермелі, күнде өзгерістерге ұшырап жатыр. Сондықтан біз өмір бойы өз бетімен білім алатын тұлға қалыптастыруымыз қажет. Осы негізгі ерекшеліктері жаңартылған білім мазмұны. Қилыбай аға, мынау жаңартылған білім мазмұны болашақта сапалы маман даярлауға өзінің ықпалын тигізе ме? Біз әлемдік бәсекеге қабілетті дәл осындай мамандарымыз болады деп мақтана аламыз ба? Жаңартылған білім беру мазмұнының нәтижесінде. Жаңартылған білім беру мазмұнының нәтижесі әлі толық шығып болған жоқ. Бұл жаңа ғана басталып жатқан. Енді мынау Тұрсынай айтып отыр, жаңа ғасырға кез келген маман не болмаса озық ойлы азамат дайындау деп. Озық ойлы азамат бізде 19-шы ғасырда да болды. Алтынсарин жаңартылған білім мазмұнымен оқыған жоқ. Абай онымен оқыған жоқ. Ахмет Байтұрсынов бұнымен оқыған жоқ. Не болмаса кейінгі кешегі кеңес үкіметі кезіндегі ғұламаларды алып көрейік. Құдай берген Жұбанов қазір үш тілділік деп бір мақсат қойып оқытып жатыр ғой. Үш тілді білмеген адам азамат болмайды деп. Құдай берген Жұбанов мына жұрында тұрып 9 тілді оқып шықты ма? Иә. 9 тілді білді ғой. Мұстафа Шоқай 6 тілде ғылыми баяндама жазды. Ал солардың бәріне күштеп үш тілде оқы, төрт тілде оқы деген талап болды ма? Жоқ. Әр ғасырдың, әр заманның өзінің ғұламасы болады, зейіні болады баланың. Жетектеген төбет қораға үрмейді дейді. Қаншама жетелеп сені қалым ғұлам десең де, жаңартылған мазмұнын оқытам десең де, ол баланың санасында сосын екінші ұстаздың шеберлігімен ата-ананың екеуінің бірлескен нәтижесінде болады. Егер де жаңартылған білім мазмұнында жаңа айтып отырмыз, күнделік өзгерді, тағы бірдеңе өзгерді деп.
жаңартылған бағалау өзгерді деп. Осы бағалау жүйелері, қазір менің көріп жүргенімде, мен қаншама мектептен кетіп қалғаныма 4-5 жыл болды. Бірақ 4-5 жыл бойына со бастауыштың ортасының бәр жерде, қай жерде бала көрем, мектеп көрем, солардың осыларды жиі қадағалап отыр. Қазір мынау күнделік электронды күнделік дейтін жаңартылған білім мазмұнына бүгін еніп атқан жоқ. Бұдан 8-9 жыл бұрын енді. Эксперимент ретінде. Осыны мен жұмыс жасап жүргенде де келдік. Қазір де сол әлі формальный күйінде келе жатыр. Ана журналға бағаны қойылады. Мына электронды күнделікке қазір мұғалімдер күнбегін қойып отырған жоқ ашқанында. Оны аптаның аяғында не болмаса тағы бір жиынтық жинап әкеліп бір қояды. Бір. Екінші, электронды күнделік дейтін өте керемет жақсы жасалған. Аяғында бүкіл бағдарлама күніменен бәрі числосымен жазылып тұрады. Өтетін сабағың бәрі күні. Тек сол күні мұғалім оны жұмыс жасап отыру керек. Бірақ ондай дәрежеге біздің педагогикалық ұжымдар әлі жеткен жоқ. Толықтай. Жетпейді жоқ. Оған мұғалімнің уақыты жоқ. 40 минут, 45 минуттен 5 минутын алып тұрады. 40 минутте ол баламен жұмыс жасап, анаған қойып отыра алмайды. Біріншіден. Екіншіден, бағалау әртүрлі жаңа критерийлер. Күнделікті бастауыштың баласы бағалық біледі қазір. 5 жұлдыз қояды, талпын дегенді қояды, тағы не болмаса, өте жақсы сондай бірдеңелер мен не болмаса, қазір күнделікке 5-6 жасында баға қойып келеді. 90 бойына 1-90 бітті ғой енді. 4-5 алып келе жатқан бала, екілен күнде 5 алып келе жатқан бала күнделігіне әлі қойылып келе жатыр ескі күнделікке. Анау жиынтықтың нәтижесінде ол төмен болып қалады. Не болмаса, үлгермей келе жатқан бала, ана оқи алмайтын, екінші класстың баласы, нені ана тілін әдебиетті жүргізіп оқи алмайтын, екінші класты бастауышқа қазір хрестоматия беріп қойған, ол хрестоматияның беті ашылмайды, еш уақытта да, барлық кластарда солай. Соны, онда келе жатқан бала, ана жиынтық бағадан 4-5 алып шығады. Түсінікті. Аға, енді қымбат көрермен біз естеріңізге сала өтейік. Тікелей эфирде жұмыс істеп отырмыз. Егер қояр сауалдарыңыз болатын болса, 22-11-55 номеріне хабарласыңыздар. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Және де студия қонақтарына сауалдарыңыз болатын болса, міндетті түрде жолдаңыздар дейміз. Жаңа аға айтып өтті, дәл осы жаңартылған білім мазмұнында біздің педагогтардың шеберлігін шыңдау керек. Әлі бұны біз өзіміз игере алған жоқпыз деді. Бұл тұрғыда біз қазір қандай жұмыстар істеп жатырмыз, немен мақтана аламыз? Жақсы. Шынымен де жаңартылған білім мазмұны жүзеге асу үшін бізге сапалы кадрлар керек, мұғалімдерді оған даярлау керек. Бұл бағытта барлық пән бойынша курстар өткізіліп жатыр. Осы жаңартылған білім мазмұнының ерекшелігі физиктер бөлек оқытылады, қазақ тілі мамандары бөлек оқытылады. Бірақ мен жаңа ағайдың бір айтқан сөзіне айтқым келіп отыр, жауап. Мысалға, әрине, Ахмет Байтұрсыновтың кезінде де, қай ғасырда да ұлы ғұламалар болды, бірақ заман бір орында тұрған жоқ, технология дамып жатыр, ғылыми техникалық прогресс, өмір өзгеріп жатыр, бұрынғы ұрпақ, қазіргі ұрпақ екеуінің арасында жер мен көктей айырмашылық бар. Сондықтан, қалай болғанда да, біз оқыту тәсілін өзгертуіміз керек. Мынандай мысалға сөз бар. Қазіргі таңда біз 19-шы ғасырдың оқу ортасы мен 20-шы ғасырдың мұғалімдері мен оқушыларды 21-ші ғасырға дайындап жатырмыз дейді. Осыдан сіз парадокс көріп отырсыз. Бір-біріне сәйкес келмейді. Сонда бұдан шығатын қорытынды оқу ортасын өзгерту керек. Оқу ортасы деп отырғанымыз сонау қайта өрлеу дәуірінен бері келе жатқан класс сабақ формасы. Оқушыны 2-2-ден отырғызып қойып, бір-бірімен сөйлесуге де рұқсат бермейтін. 20-шы ғасырдың мұғалімдері шынында да мұғалімдерге жаңа дағдылар керек, әдістемесін өзгерту керек, оқушымен басқа қарым-қатынас құру керек. Сондықтан мұғалім де оған бейімделу керек. Ал 21-ші ғасыр дағдыларын қалыптастыру үшін мұғалімнің өзі 21-ші ғасырдың талаптарына сай болу керек. Осы тұрғыдан үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Критериалды бағалауды дұрыс жүзеге асыру үшін критериалды бағалауға қатысты координаторлар дайындалып жатыр. Пән бойынша мұғалімдер, бөлім бойынша жиынтық бағалау, 90-дық жиынтық бағалау тапсырмаларын әзірлеу сарапшылары да дайындалып жатыр. Бірақ дегенмен де жақсы идеяның өзі бұрмалануы мүмкін. Кез келген идея жақсы жүзеге асу, сапалы жүзеге асу үшін оған сәйкес мамандар керек. Өзгерісті, жаңалықты бірден игеріп кету мүмкін емес. Сондықтан бұрмалаушылықтарда болуы мүмкін, қатеде болуы мүмкін. Бірақ білім саласындағы болып жатқан кемшіліктердің барлығын жаңартылған білім мазмұнына таңуға болмайды. Өйткені қай кезде де білім саласында қарама-қайшылықтар болды.
түсінбестік болды мұғалім мен оқушының арасында, мұғалім мен ата-ананың арасында. Тіпті дәстүрлі бағалаудың, дәстүрлі оқытудың кезінде мен өзім 25 жыл мұғалім болдым, 2012 жылға дейін. Сол кезде талай қақтығыстарды өз көзіммен көрдім. Қазір рет келген кезде ол жөнінде айтып кетем. Түсінікті. Енді ел тәуелсіздік алғаннан бері осы тұсқа дейін ең көп реформа орындалған осы білім беру саласы. Ол реформалардың барлығы біз сәтті болды деп айта алмаймыз. Дәл осы жаңартылған білім беру мазмұны бойынша істің нәтижесі оң болуы кімге байланысты? Ұстаздарға байланысты ма? Әлде ел, халық, ата-аналар, оқушылар әлі түсінбей жатыр ма бұны? Жақсы. Ең біріншіден осыған дейін сан алуан реформалар жүрді білім саласында. Бірақ ешбір реформаға мұғалімдерді даярлаған жоқ. Бұл реформаның басқа реформалардан ерекшелігі, біріншіден, білім беру мазмұны қайта қаралды, бағдарламалар қайтадан құрылды, стандарт қайтадан қаралды, соған сәйкес мұғалімдердің білім беру жүйесі өзгертілді, курстар өткізілді, сосын үшіншісі бағалау жүйесіне өзгеріс енгізілді. Бұл реформада жүйе бар. Әрине, бұның барлығы тек мұғалімге қатысты, тек оқушыға қатысты, немесе тек мемлекетке қатысты деп айта алмаймыз. Бірлесе көтерген жүк жеңіл дейді. Шынына келген кезде бұған әркімнің қосар үлесі бар. Сондықтан оған бір жақты қарауға болмайды. Егер мен баламның болашағын ойлаған ата-ана болсам, мен де жаңа заманға бейімделуім керек. Бұрынғы кезде мен мектепте оқығанмен қазіргі мектеп немесе қазіргі заманның балаға қоятын талабының арасында жер мен көктей айырмашылық бар. Керек десеңіз, сіздің балаңыздың үлкені мен кішісінің арасында 10 жас, 15 жас айырмашылық болса, сіз ол екі баланы бірдей тәрбиелемейсіз. Сіз оған деген өзіңіздің көзқарасыңызды өзгертесіз, басқаша тәрбиелейсіз. Олардың арасында бір отбасында бір ата-анадан тәрбие алып жатқан балалардың өзі бір-бірінен ерекшеленеді. Сол сияқты мынау бір ғасыр 50 жыл, 30 жыл дегеннің өзі үлкен бір дәуір, мысалға қарап отырсаңыз. Барлығымызға да байланысты ол. Тікелей ата-ана да, оқушы да барлығы бұны дұрыс қабылдау керек, және де бірігіп іске асыруымыз керек. Бірігіп асыруымыз керек. Дәмежан ханым, енді сіз дәл осы жаңартылған білім беру мазмұны қазір кең қолданыстағы мынау новый орта мектеп лицейінің ұстазысыз. Сіздің мектепте қалай жүзеге асуда? Біздің новый орта мектебі 2015 жылдан бастап республика бойынша 30 пилоттық мектептің қатарына енді. Сол жылдан бастап біз бір жыл бұрын Астана қаласына бізді білім жетілдіру курстарына жіберді, бір жыл бұрын дайындады біздерді. Сол кезде 2015 жылы 9 класс ашылды, 198 оқушы қабылданды. Және сол 9 мұғалім әрбір күзгі каникул, қысқы каникул сайын өзіміздің білімімізді жетілдіріп келіп тұрдық. Бұл былтырғы өткен оқу жылында осы пилоттық жобаны жақсы нәтижемен аяқтадық деп айта аламын. Өйткені біздерге қолдау көрсетушілер болды. Бұл қолдау көрсетуші, мысалы, педагогикалық шеберлік орталығы, және ғылыми тәжірибе орталық, қалалық білім бөлімі, облыстық білім бөлімдері, және біздің өзіміздің мектептің әкімшілігі. Осындай қолдаудың арқасында, әрине, біздің жұмысымыз нәтижелі болды деп айта аламын. Дәмежан ханым, жалпы мынау 90-тық жиынтық бағалау, бөлім бойынша бағалау болсын, ең көп сұрақ тудыратыны бұл әсіресе бастауыш класс ата-аналарында. Енді өзіңіз бастауыш класының мұғалімісіз. Айтып өтіңізші. Әрине, ең бірінші өзге облыс өңірлеріндегі әріптестеріміз секілді, біздерде де бұл бағдарламаны қабылдау біздер үшін де қиын да, әрі күрделі де болды, қорқынышта болды, үрей де болды. Бірақ соның бәрін сол 9 мұғалім қабылдадық деп отырмын, ойында жаңа сөзің бізге кішкене дұздық қосып отырайын. Сол 9 мұғалім қабылдағанда ішіндегі ең жасы үлкені зейнет жасына жетіп қалған мен болдым. Бірақ мен бағдарламаны бірінші күннен бастап, басында алған кезде енді өзге әріптестерімнен кішкене сәл қалып қойған сияқтымын. Сол кеңес одағындағы өзімнің бұрынғы әдістеріме кетіп қала бердім. Содан мен өзімде сәл ғана ойым жинақтап, мен өзімді өзгертуге тура келді. Осы бағдарламаға. Сондықтан өзім өзгергеннен кейін барып, енді әрі қарай жұмысымыз жанданды деп ойлаймын. Енді жаңа сұрағыңыз
Я, мынау бастауыш классында неге жиі сұрақтар қойылады осы төңіргінде? Бұл ең бірінші біз ата-анамен жұмыс жақсы жандандырдық. Сол 198 оқушы оқығанда бірде-бір ата-ана мына бағаға мен қанағаттанбаймын, немесе мен мынаған түсінбеймін деп айтпады. Өйткені біз ең бірінші ата-анамен жұмыс жасадық. Біз ата-ана бірінші классқа баласын қабылдамай тұрғанның өзінде ата-аналар жиналысын өткізіп, оларға осындай пилоттық жобада оқитындарын, олар бір жағынан қуанды, бір жағынан түсініксіздеу болып кетті. Бірнеше рет осылай ата-аналарға түсіндіру жұмыстарын жақсы жолға қойып жүргіздік. Соның арқасында бізде ешқандай сын пікірлер болған жоқ. Ал соңынан сұрақтар болған жоқ па? Мысалы, мен баламның бұлай оқитынын білмеп едім, ең соңынан барып осындай баға шыққан кезде көңілім толмады деген секілді. Жоқ, ондай сұрақ болған жоқ, енді ішінара болатын болды енді. Десе де, ондай көпшілікте ондай сұрақ болған жоқ. Өйткені біз мысалы қалыптастырушы бағалаудан үлгере алмай қалған балаға мұғалім келесі күні тағы да сонымен жұмыс жасайды да, бөлім бойынша жиынтық бағалауға келген кезде қай мақсатқа жетпей қалды, соны мысалы ата-анасына бірлесе отырып сол мақсатты жете түсіндіруін рубрика жазып отырады. Ал ол бөлім бойынша бағалауды түсінбеген бала 90-дық жиынтық бағалауды дұрыс ала алмайды. 90-дық жиынтық бағалауға дейін сол мақсатты нақты бала меңгеруге тиісті. Енді бұл жерде класстағы 25 баланың 25-і 25 түрлі ғой. Сондықтан ол баланың қабылдауына да байланысты. Әр бала әр түрлі қабылдайды. Алтын ханым, енді Әйтеке ауданы Толыбай орта мектебінің жас маманысыз. Сіздің мектепте бұл жүйе қалай жүзеге асуда? Енді біздің мектепте барлық мектептегідей осы бірінші ұстаздар қауымы осы жаңартылған білім беру бағдарламасы бойынша курстардан өтіп жатыр. Осы оқып келген жұмыстарын мектепте іске асыруда. Енді бұл бағалауға келсек, бізде де критериалды бағалау бойынша қалыптастырушы бағалау, жиынтық бағалау, 90-дық бағалау жүргізіледі. Бұған біздің ата-аналардың да көзқарасы жақсы. Себебі бұл жаңағы апай айтып өткендей, бізде де алдын ала ата-аналармен жұмыстар жүргізіліп, түсіндірулер 2016 жылы бірінші сыныптан бастап бастадық мектепте. Ешқандай ата-аналар келіп, менің балам неге былай болды, немесе төмен баға алды деген сөз қозғап жатқан жоқ. Мұғалімдер жақсы жұмыстанып жатыр. Ал екеуінің айырмашылығы қандай? Қайсы оқушыларға тиімді? Менің ойымша, оқушының көзқарасымен айтсақ, менің ойымша жаңартылған оқу бағдарламасы оқушыларға тиімді. Неліктен? Олар, себебі олар өздері әр уақытта жаңа жұптық жұмыс жасайды, топтық жұмыс жасайды, өзінің ойын айта алады балалар. Мен бұрынғы өзімнің оқушы кезімдегі дәстүрлі сабақпен салыстырсам, мысалға, біз олай ойымызды айта алмайтынбыз, жеткізе алмайтынбыз. Тек мұғалімді тыңдаймыз. Иә, біз мұғалімді тыңдаймыз, сосын оның айтқанын біз сол күйінде жеткізіп беру керекпіз, немесе оқығанымызды айту керекпіз. Ал қазіргі жаңартылған бағдарламаны игерген балалар, олар өз ойын айтады, көзқарасын айтады, оны өзінің жаңағы жетістіктерімен көрсетеді оқушылар. Ал бағалау бойынша? Ал бағалау бойынша енді ол дәстүрлі сабақтың уақытына 5 балдық жүйемен бағаланған болатын. Ол кезде мысалға қазір қалыптастырушы бағалау жүреді оқушының күнделікті білімінде. Бұрын бір тақырыпты алып бірнеше сағат өткізетін болсақ, оның сол күні меңгермей келген балаға тақырыпты, егер ол шала дайындалып келсе, немесе оқымай қалған болса, болды отыр 2 немесе 3 деп бағасын кесіп айтып тастайтын. Қазіргі уақытта ол мысалға жаңартылған білім беру бағдарламасында ол күнделікті жүріп отырады. Бүгін білмегенін оқушы ертең игеруге оның мүмкіндігі бар. Оқушының қателесуге мүмкіндігі бар. Адам өмір сүріп жатқан кезде мысалға қателіктен қорықпау керек. Ол бүгін білмегенін ертеңгі тақырыпта меңгере алады. Сосын үнемі мұғалімнің тарапынан оқушыға қолпаштау жүріп отырады. Мысалы, жарайсың, керемет деген сияқты оқушының жаңағы бірден тыйып тастамай, оны әрі қарай өзінің ойын айтуға жетелейміз. Ал оқушының тарапынан дәл осы бағалау жүйесіне сәйкес салғырттығы, бейқамдығы, жайбасарлығы болуы мүмкін бе? Жоқ, олар бірлесіп жұмыс жасағаннан кейін бір-біріне талпынады. Өз ойын айтуға жаңағы ұмтылады. Бірлесіп жұмыс жасап, бір-бірімен ой бөліседі, бірінің білмегенін бір айтып отырады. Сондықтан олар ондай
Болмайды. Хилбайға тыңдадыңыз ұстаздарды. Не дейсіз? Бұл жаңа мынау қызым айтып отыр. Мынау бағалау жүйесі 90-дық, не болмаса бөлімдік бағалау жүйесі оқушыға өте тиімді деп. Дұрыс айтады, өте тиімді. Осы 90 бітті, бірінші 90 5-6 рет жаңа бөлімдік бағалау болды. 90-дық бағалау болды, жиынтық бағалау болды, ертең жылдық келеді. Осы 1.90-ның ішінде мен 5-ші, 6-ші, 8-ші, 9-ші класстың оқушыларымен жиынтық жаңа бағаларды көрдім. Өте тиімділігі сол, бала ешқандай бас ауыртпай телефоннан көшіріп алады, интернеттен. Сұрақтардың барлығы, оқулықтан бір сұрақтарды алып келіп, мен сол оқулықтан қазақ тілінен әдейі тарау бойынша қарап шықтым, ол сұрақ жоқ ол тарауда. Мысалға беріледі 6-шы класта қазақ тілінде әлемнің жеті кереметінің ең біріншісін кім салды деген. Мұнараны кім құрасты? Биік мұнара қайсысы деген. Сол тарауын қараймын түгелдей. Ондай жоқ. Енді үйде кітапханам тұр ғой, енді энциклопедия бар, тауып беремін. Сосын балалардан сұраймын, телефон пайдаландыңдар ма? Жасырып дейді. Барлығы интернетте, интернетте тұр, балаға өте тиімді. Бір, екінші, ол сұрақтар дәл оқулық бойынша берілмейді. Бұл жаңа мынау қыздарым айтып отыр, керемет анаға мынандай көп реформа болды, қателесуге болады деп. Әлде қателескен бала, қателескен ұрпақ ертең. Сол қателескен ұрпақ дайындап шығарамыз ба? 2001 жылдан бастап 12-ші класты бітірттік. Эксперимент. Мен жаңағы 24-ші гимназияда, лингвистикалық гимназияда жұмыс жасадым, сонда 1-ші класстан бастап 12-ші класқа деген сабақ бердім. Алдында бір 4 жыл оқытып, оны лақтырып тастады, керек емес болды. Сол кезде айтты, мынау керемет, 12 жылдық, біз ана бәленін алып отырмыз. Бүкіл кітапқа не жазып отырдық? Жоқ, жаңағы әлгі, мына жері қате деп. Жоқ, абылонаға дейін, ағай жазбаңыз, олай жазбаңыз, ол бәрі деп. Жоғары жақтыгін құптауымыз керек. Сол 11-12, қаншама министр ауысты, қаншама реформа болды, иә? Содан бастап, мектеп директорынан бастап, жоғарғы абылонаға, республикаға дейін сол жүйені жамандаған сіздерде не болмаса дұрыс емес, қателік деген болды ма? Не абылонада, не жаңағы сіздің мекемеде, не мектепте мына жүйе ыңғайсыз, ыңғайлы емес деген болды ма? Кейіннен бәрі мақтайды, бір жылдан кейін алып тастағанда ол жаман еді. Ертең мына жүйе қалады, мысалға. Министр ауысып кетеді, басқа бір жүйе келеді, басқа бағдарлама келеді. Сонда қалай сайрайсыңдар? Анау жақсы еді, мынау жаман болды дейсіңдер, мынау одан да жақсы дейсіңдер ма? Осыған жауап беруге болады ма? Айтып отырыңыз. Қай кезде де білім саласында үлкен мәселелер көтеріліп отырды. Мен қазір есіме түсіп отыр, 1989 жылы Алматыда бір үлкен конференцияда жас маман ретінде қатыстым. Оған біліктілік арттыруға бардым. Сол кезде мен өзім қазақ мектебіндегі жаратылыстану пәндерінің оқулық мәселесін көтердім. Ол кез әлі кеңес дәуірі. Кеңес дәуірінің өзінде не себепті техникалық мамандықтарға баратын қазақ мектебінің оқушыларының түлектерінің саны аз болды. Өйткені химия, физика пәндерінің оқулықтарының барлығы қазақ тілінің ерекшелігі ескерілмей орыс тілінен аударған болды. Өте күрделі тілмен жазылған салалас құрмалас, сабақтас құрмалас сөйлеу. Сондықтан қай дәуір болмасын, қай ғасыр болмасын, білім саласында даулы мәселелер болады. Сондықтан енді біз бір орында тұрамыз ба? Әлем ілгерілеп дамып жатыр, біз дамып жатырмыз. Жаһандану, біз оны қажетсінеміз ба, қажетсінбейміз ба? Жаһандану басталып кетті, ол жалғасып жатыр. Біз қалай болғанда да жастарымызды осы жаңа дәуірге бейімдеуіміз керек. Ешкім дәстүрлі оқытумен жаңартылған білім бағдарламасын қарсы қойып жатқан жоқ. Екеуінің үйлесімді қолдану керек. Дәстүрлі оқыту ол репродуктивті тәсілге негізделген. Мұғалім айтып түсіндіріп береді, оқушы қайтып айтып береді. Ал қазір ақпарат сондай секунд сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі сіз таңғалып отырған ақпарат бір сағаттан кейін ол ескіріп шыға келеді. Ең бастысы балаға дағды беру, сол ақпаратты өңдей білу, ақпараттың ақ қарасын ажыратып, оны талдап, өзінің керегіне жарата алу. Енді білім саласына қалай болғанда да өзгеріс керек. Барлығына уақыт сыншы. Шынына келген кезде біз қазір қолды қусырып отыра алмаймыз, елдің болашағын ойлайтын болсақ. Мүмкін біраз уақыт өткеннен кейін бұл жүйенің де бір кемшіліктері болатын шығар. Дегенмен де халықаралық тұрғыдан да бұл жүйені біз білім саласын өзгерту керектігіміздің дәлелі бар. Оның барлығы дәлел келтіретін болсам,
халықаралық зерттеулер бар, білім сапасын зерттейтін. Соның бірі ПИЗА. Мысалға, 2009-2012 жылғы ПИЗА-ның нәтижелерін қарастыратын болсақ, біздің оқушыларымыздың функционалдық сауаттылығы өте төмен. Мысалға, сауатты адам бар, функционалды сауатты адам бар. Сауатты адам ол екі аяқты энциклопедия. Қандай сұрақ қойсаңыз да ол сізге жауап береді, бірақ ол өмірін өзгерте алмайды. Ал функционалды сауатты адам алған білімін өмірде пайдалана алады. Бізде қаншама мектеп түлектері, біз оқып шықтық, мен кезінде мектепте үздік оқыған адаммын. Мысалға, физика, химиядан білімімді қай жерде жаратып жатырмын. Мен жақсы үлгердім ол пәндерден. Мен 5 деген баға алдым. Бірақ мен қазір физиканы тұрмыста қолдана аламын ба, жоқ па? Менде функционалдық сауаттылық төмен, иә? Сол тұрғыдан. Сосын 2015 жылғы соңғы ПИЗА зерттеуіне келетін болса, жаңа 12-ші, сосын 9-ші жылдарда 65 ел қатысты, соңынан санағанда біз 3-ші, 4-ші орында болдық. Оқу сауаттылығы бойынша. Біздің оқушыларда фактологиялық білім көп екен, біз көп білеміз. Бірақ ПИЗА нені зерттейді? ПИЗА алған білімді түрлі ситуацияларда оқушы пайдалана ала ма, жоқ па, соны тексереді. Соған келген кезде біздің оқушыларымыз білген білімін бір өмірлік жағдаятта қолдана алмайды екен. Сол тұрғыдан енді соңғы неге 47 ел қатысты, қателеспесем, біз тағы да бір соңынан санағанда 3-ші, 4-ші орындамыз. Функционалдық сауаттылықтың өзі 3 бөлімнен тұрады: жаратылыстану сауаттылығы, математика сауаттылығы, оқу сауаттылығы. Осы 3 параметр бойынша да функционалдық сауаттылықтың біздің көрсеткіштеріміз өте төмен. Олай болса, біз жалпы экономиканы дамытайын деп отырмыз. Біз экономиканы дамытсақ, жаһандану жағдайында біз бәрібір озық елдер қатарына кіріп, өзіміздің экономикамызды көтеретін болсақ, бізге білікті мамандар керек. Ал егер біз әлі де ескі жүйемен, репродуктивті тәсілмен оқыта беретін болсақ, біз сондай мамандарды даярлай аламыз ба? Қазір мамандықтар өзгеріп жатыр, кейбір мамандықтар жойылып кетіп жатыр. Осы тұрғыдан... Дұрыс қой, иә. Бірақ не, ол білім саласын жаңарту керек. Жаңарту, оған сөз жоқ. Заман өзгерген сайын күнде адам жаңарып жатыр. Бірақ қандай тәсілмен, нәтиже қандай? Біз адам, біздің адамымыз экономикаға саласына кез келген маман болып жұмыс жасап кетіп даярлап шығару үшін әуелі ертең шығарғанда қай экономика саласына маман қылып апарасың? Бізде не шығады? Қандай экономика бар бізде? Құрылыс па? Оны өмірдің өзі ақ үйретеді. Ал не шығарып жатырмыз? Қандай мысалға физика саласында, электроникадан біздің оқушымыз мектепте не үйренеді? Не үйренеді? Мына анан жалғай алмайды ғой. Практически ана розеткін жалғай алмайды. 11-ші кластың баласы. Қаншама реформада оқып жатырмыз. Ал тағы сол мәселе болып отыр ғой енді, ағай. Үлкен мәселе болып отыр ғой. Не болмаса үлкен мәселе. Ал осыны жаңарту үшін мына жаңартылған білім мазмұны, қазіргі бағдарлама осы соны баланы сондай қылып шығаруға мүмкіндік бере ме? Мен қазір оны көріп тұрған жоқ. Көрі мысалға, иә? Енді мынандай жаңартылған білім кейде маған ана қарап отырғанда бағдарламаны, баланың сабағын не болмаса қарап отырғанда бағдарлама, мынау бағдарлама деген. Иә? Бір болымсыз етістік сияқты. Неліктен? Ана болашағын сен бағдарлама. Айтқанмен жүресің. Не болмаса, бір жүйелі бір ғылым саласынан мынандай бірдеңе алып шығасың деген. Маман бір бағытқа оқытып, мысалға бір ең болмаса 11-ші класс бітіргенде о бала бір бейім болып бір нәрсеге шықса. Бұрында жаңа трактористік курс оқып шығатын, право алып шығатын ең болмағанда. Жоғарғы оқу орнына түсе алмаса нетпейді. Ал қазіргі бізде мынаның тағы бір минус жағы бар. Екі жағын бірдей ойлауымыз керек қой. Ертең мына бала қарашист болып келе жатыр. Мынау қазір ұлттық бірыңғай тест қазір мектепте алып тастады ғой. Ана жаққа барады. Бірақ мұғалімдер әлі дайындайды. Мынау соның бір тағы бір сатысы. Ертең жоғары класқа келгенде мынау тағы да коррупцияға айналуы мүмкін. Балам жақсы аттестат алу керек. Ана жылдық қорытынды мұғалім дайындайды ғой. Соған жәрдем беруің керек, көке. Сенің ставкаң мынау, не болмаса тағы осындай. Бір жағы. Екінші жағынан оны жаңағы ұлттық бірыңғай тесті мысалға сында көп болды, бірақ ол дұрыс, иә? Ұлттық бірыңғай тест дейтін баланың нағыз біліммен шешетін болса, ол керемет. Ал ұлттық бірыңғай тестке де жаңағыдай институтқа барған бәрінде жаңа телефонды қосып қоятын уақыттар болды ғой, жасыратын жоқ. 10-15 минут қосып сол кезде жазып алдыңдар деген сияқты. Мынау да ертең дәл осыған келе жатырған қадам бір. Ертең мынау ұлттық бірыңғай тестке
ана бүтін облыстарда мұғалімдер жіберіп жүрді республикалыққа. Онда баратын мұғалімдер барып келген осы Ақтөбеден 6-7 мұғалім болады, солардың бәрімен сөйлесем қарай болды деп. Жемі-жемге келгенде оларды да қосады. Баланы аяйсың, ана балаға ертең асылып қалуы мүмкін, тағы бірдеңе болуы мүмкін, сосын көріп тұрмын демейсің. Бір. Екінші, ертең осындай дәл осы мына жүйе, мына бағалау жүйесі 90-тық жылдық қорытынды. Осының мынаның кішкентай соның бір інісі. Ал егер де жаңағы таза болатын болса, ол жақсы жүйелі. Бір. Екінші, ол жаңағы жылдық дейтінде бұрында 4-90 түгелдей қайталау болады. Қазір де 4-90 қайталау болғанда ол жылдыққа дайындалу, жаңа бөлімді, 90-дықты, жиынтық қорытындылардың бәрін қайталап шығу керек. Жақсы. Ал егер де осы мынау 1-90-дық қорытындыны таза болу үшін жоғарғы орындар, мысалға білмей отқан жоқ қалай баратын, Абылонадан болсын, Гаронадан болсын, сіздің мекемеден болсын, мысалға мына мектепке мына мұғалім жіберіп таза, ана 90-дық бақылауды алатын болса, нәтиже дәл ойлағандай болып шықпайды. Жақсы, дұрыс айтып отырсыз, осы тұрғыдан 90-дық жиынтық бағалауды өткізу ережелері бар. Ол ереже барлық мектептерге берілді. Мысалға, Алтын өзінің оқытқан класында 90-дық жиынтық бағалауды өткізбеу керек. Ол тек тапсырманы дайындайды, бірақ бақылау жұмысын жазған кезде пән мұғалімі ол аудиторияда болмау керек. Ондай ереже бар, бұл жүйеде ол қарастырылған. Өзі тәуелсіз бағалау болу керек. Бұл кісі тек сосын ағайдың жаңа айтып отырған сөзінің жаны бар. Бастапқы кезде біз бөлім бойынша жиынтық бағалау және 90-дық жиынтық бағалауды енгізген кезде мұғалімдердің әлі осы жүйеге сәйкес тапсырма даярлау дағдылары жетіспегендіктен олар СМК деген бізде сайт бар, содан дайын нәрсені жүктеп алып, материалды қолданып жүрді. Ол жаңағы ағай айтқан көшіруге әкелді. Оқушылар оны алдын ала жүктеп алады да, бақылау жұмысы болатын кезде, ол шынына келген кезде осыны жою үшін біз екінші жыл мұғалімдердің барлығын бөлім бойынша жиынтық бағалау және 90-дық жиынтық бағалау тапсырмаларын әзірлеуге үйреттік. Енді ешбір мұғалім дайын сайттан жүктеп дайын жұмысты қолданбайды. Әр кластағы оқушылардың ерекшеліктеріне сәйкес өз тапсырмаларын дайындайды. Сосын ағайдың тағы бір айтып отырғаны, біз бұрынғы дәстүрліде тек оқулықпен жұмыс жасап үйрендік. Мұғалімнің міндеті оқулықтың ішіндегі берілген тақырыпты меңгерту болатын болса, қазір мына жаңартылған білім мазмұны сындарлы оқыту теориясына негізделген. Білім алу көзі, дерек көзі жалғыз оқулық қана емес, мұғалім ғана емес, ол басқа да дерек көздер. Ол бірінші кезекте өзінің сыныптастары, оқушылар бір-бірінен үйрене алады, интернеттен, энциклопедиядан, басқа да кітаптардан. Сондықтан білім алу процесін тек бір оқулықпен ғана шектеуге болмайды. Балада ақпараттық сауаттылық болу керек. Ақпараттық сауаттылық нені талап етеді? Әртүрлі дерек көздермен жұмыс жасай білуді. Осы қарастырылған. Шынына келген кезде жаңа айттым ғой, идеяның жүзеге асырылуы ол кадрға байланысты деп. Бізде мұғалімдерді әртүрлі, оны білесіз. Мысалға бір аңыз бар. Бір жолаушы жүріп келе жатып, алыстан салынып жатқан шаһарды көреді. Жақындаса, үш адам тас қашап отыр екен. Бірінші тас қашаушыға келіп сұрайды, сіз не істеп отырсың? Ой, несін сұрайсың? Ертеден қара кеш осы тасты қашап отырмын деп ашу ыза білдіреді. Екінші тас қашаушыдан сіз не істеп отырсыз десе, мен осы арқылы отбасымды асырап отырмын дейді. Ал үшінші тас қашаушыдан сұраса, ол нағыл дейді. Мен болашаққа қызмет етіп жатырмын дейді. Мың жыл өткеннен кейін мен бұл өмірден озып өтсем де, мына храм адамдардың игілігіне жұмсалады дейді. Сол сияқты бұл жерде бір саланың маманы үшеуінде үш түрлі көзқарас мамандыққа. Сол сияқты біздің мұғалімдердің де мамандыққа деген көзқарасы әртүрлі. Сондықтан барлық нәрсе деген сапалы жүзеге асып кетеді десек, біз онда идиллия, бір жүзеге аспайтын нәрсені армандап қиялдап кетеміз ғой. Шынына келген кезде, бастапқы кезде болсын, бірнеше жыл болсын, ондай кедергілер болады. Бірте-бірте оның барлығы дұрысталады. Дұрыс. Енді кешірсін, теориялық тұрғыдан бұл керемет айтып отырсың, бәрі жақсы, бәрі түрлі. Бірақ біздің баламыз да әртүрлі ғой. Қазір анау ноутбук алып келуге рұқсат етілді класқа, ол бала жаңа сіз айтқандай керемет ақпарат алып, анау сол сабақ пәнмен қызығып, физикамен, химиямен, не болмаса әдебиетпен қызығып, ана ізденіп жұмыс жасап отырса, ондай баладан айналып кетесің ғой. Біздің баламыздың бәрі ондай емес, бірақ анаумен ойнап отырады ғой. 70-80% бала ноутбукпен ойнап отырады. Ана сабақтың шаруасы. Түсінікті. Оған не істеу керек ол үшін? Жақсы. Апайымызға сөз берейік. Санасын өзгерту үшін не істеу керек? Тұрсынай, жаңа
өзінің теория туралы ағай айтты деп отыр ғой. Өз мектебіміздегі, біздің өзіміздің мектебіміздегі жаңа айтып отырсыз ғой, жиынтық бағалау деп. Мысалы, мен өзім 3-ші А класына сабақ беретін болсам, қазір мен 2-ші А класына барып, жиынтық 90-дық жиынтық бағалауды аламын. Мен өзімнің класыма дайындап беремін. Мен жаңағы біздің мектепте ол біздерде өзімізді өз класымыздан алуға рұқсат етпейді. Басқа мұғалім келеді. Бірақ шыққаннан кейін келісесің тұр ғой, бәрі мынау төмендеп кетсе процентпен. Бізде ондай жоқ. Жоқ, ондай жоқ. Енді мынаны айтайық. Біз ешқандай да келіспейміз ондайға. Келісесіңдер ғой. Жақсы. Содан кейін жаңа СМК-дан алады, дайын жұмыстарды алады да, сосын оны көшіріп алады деген деді. Біз жұмысты алмаймыз СМК-дан, ол тек қана үлгі ретінде пайдаландық басында, а қазір өзіміз жасаймыз. Енді мен тек қана ойлаушы едім, оқушылар ғана интернеттен көшіреді деп, сөйтсем мұғалімдерде де бұндай мәселе болған екен ғой. Жоқ, мәселе болғанда оған рұқсат берілген ғой, үлгі ретінде берілген нәрсе. А оған біздің оқушыларымыздың өз ойлығы, олар мұғалімнен бұрын қай жерде не бар екенін біліп, оның барлығын жүктеп алып, содан кейін оған тойтарыс беру үшін ол мұғалімдердің көшіргені емес, мұғалімдерге оған рұқсат берілді қолдануға. Өйткені жаңа ағайымыз айтып өтті, мынау интернет арқылы көп деген жауаптарды, нұсқаларды алады, баланың мүмкіндігі осымен көрініп ақ тұр деп. Енді айтыңызшы, мынау көшіру мәселесі қазіргі таңда рас мектептерде бар, бөлімдік жиынтық бағалау болсын, 90-дық жиынтық бағалау болсын, бір-бірінен көшіру арқылы өздерінің жұмыстарын орындап, қажетті тиісті бағаларын алып отырады. Бұнымен қалай күресеміз? Жақсы, бұнымен қалай күресейік десе, бұл біздің қоғамның мәселесі. Бізде жалпы қоғамда академиялық шындық деген бар ма? Мысалға, ол тек білім саласында ғана емес, кез келген жерге барып тест тапсырып, өзінің біліктілігін дәлелдеу үшін бізде жалпы Қазақстанда академиялық шындық нәрсе деген қалыптасқан ба? Академиялық шындық деген ол көшіруге жол бермеу. Бізге өзіңіз айтып отырған ұбытының өзінде көшіру орын алып отыр. Ал ол жаңартылған білім мазмұнына дейін көшіру болған жоқ па? Болды. Көшіру болды, оны қоғамның барлығы біледі. Ал сондықтан қазіргі кезде мұғалімдердің өзінің ұстанымы өзгеруі керек. Не себепті көшіруге жол беріледі? Өйткені бізде барлық жерде рейтинг. Мектептердің арасында рейтинг. Біз санға жұмыс жасап жатырмыз. Сол себепті ата-анаға да жақсы баға керек. Олар үйінің табалдырығын аттаған бойда баладан не қандай баға алдың деп сұрайды. Не үшін деген сұрақты ешкім қоймайды. Қандай білім алдың деген. Сол себепті біз осы тұрғыдан, егер ата-ана ретінде айтатын болсақ, біз үлкен бағаға үлкен мән беріп, тек бағаның айналасында ғана әңгіме болатын болса, біз қандай тұлға қалыптастырып шығамыз? Жалтақ, сыртқы бағаға тәуелді, өзінің ішкі құндылығы жоқ, өзін өзі бағалай алмайтын тұлға. Оған тек сыртқы баға ғана маңызды. Біреу жақсы десе жақсы, біреу жаман десе жаман. Сондықтан баланың өзінің ішкі құндылығы, өзін өзі бағалауы да маңызды ғой. Сондықтан көп жағдайда өзіңіз білесіз, қандай білім беру жүйесі болмасын, барлық жағдайда баға объективті бола бермейді. Соның ішінде дәстүрлі нормативті бағалау жүйесін алатын болсақ, онда тіпті бағалау субъективті болды. Сіз бұған маған тәжірибелі мұғалім ретінде қарсы пікір айта алмайсыз. Өйткені мен 25 жыл мектепте жұмыс жасаған кезде мұғалімдер шартты түрде бәрібір оқушыны 3-ке бөліп тастады. Кейбір оқушылар 5-ші кластан 3-ке оқиды, соң 11-ші класқа дейін 3-ке, онда ешқандай прогресс жоқ қой. Сіз өзіңіз де мектепте оқыдыңыз. Сондай жағдайдың куәсі болдыңыз ба? Енді мынаны айтыңызшы, мынау жаңартылған білім беру жүйесінде сіз баланы күнделікті бағалай алмайсыз. Бірақ дей тұрғанмен де, ай, осы баланың деңгейі осы 3 еді ғой деген пікір ұстаз ретінде ұстаздарда болуы мүмкін бе? Біз міне осы бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Ең бірінші кезекте дарындылыққа көзқарасты өзгерту керек мұғалім. Дәстүрлі, мысалға, математик сабағына келеді де, ол үшін дарынды оқушы тек математикадан есеп шығара алатын бала. Қалғандарының барлығы дарынсыз. Ал шынына келгенде ол теріс көзқарас. Қазір біз жаңартылған білім мазмұны аясында мұғалімдерге Гарднердің зияттың көп қырлылығы екенін, мысалға Пиаже, когнитивті психологияның өкілі, ол айтып кетті, барлық адамдарға жалпы бірдей қабілет тән деп. Одан кейін Гарднер дәлелдеді, зият көп қырлы деді. Біреуде мысалға кеңістік зияты қатты дамыған болса, екінші адамда логикалық зият. Сондықтан алдыңыздағы отырған оқушылардың барлығына дарын иесі ретінде қарау керек. Ол мүмкін математикадан есеп шығара алмайтын шығар, бірақ ол суретті жақсы салады. Ол спорттан жақсы, ол жақсы ән айтады, тағы да басқа оның мықты қырлары бар. Сондықтан мұғалім ең бірінші кезекте оқушыны бағамен өлшенбеу керек. Баға оның сол сәттегі орындаған жұмысына қойылатын баға, жеке тұлғаның қабілетіне немесе жеке тұлғаға қойылатын баға емес. А егер дәстүрлі де негізінен нормативті, көп жағдайда мынандай ситуация болатын еді сабақта.
апай, менде да 4 қате, Саматта да 4 қате. Неге маған 3 қойғансыз, оған неге 4 қойғансыз? Бұл жерде субъективтілік жүзеге асып отыр. Мұғалім білетін, ау 4-ке оқитын бала, оған көтермелеп 4-ті қойып жүрді, ау 3-ке оқитын бала. Немесе ситуациялар болып жүрді мектепте мысалға. Нашар деп, мұғалімнің көзқарасы бойынша нашар оқитын деген оқушы 5-ке жазып келсе, қалай 5? Сен кімнің қасында отырдың? Сен кімнен көшірдің деген. Осындай мысалды кез келген мұғалім өзінің өмірінен келтіре алады. Ал критериалды бағалауда бір оқушының жұмысы екінші оқушының жұмысымен салыстырылмайды. Оқушының жұмысы алдын ала белгіленген өлшемдермен салыстырылады. Ол оқу мақсатына сәйкес, алдын ала оқушымен келісілген. Мысалға, неге ата-аналардың критериалды бағалауға наразылық тудыратынын мен түсінбеймін. Мен ата-анаға түсінікті болу үшін былай айтар едім. Мен мысалға сізге қазір тапсырма берем. Барып, ертең шетелдік қонақ келейін деп атыр, сіз сыйлық алып келіңіз деп. Бар оқушы алатта, немесе қолыңызбен әзірлеңіз деп, сыйлықты әзірлеп алып келеді. Сол кезде айтам, мынау не сыйлық? Апауыр темірден жасалған, көлемі үлкен, ұлттық нышан жоқ деп. Сол кезде оқушылар айтады, сіз бізге алдын ала өлшемін айтқан жоқсыз ғой. Міне, ал критериалды бағалау деген жалпылама тапсырма беру емес, тапсырманы берер алдында өлшемдерін айту. Сіздің орындаған тапсырмаңыз қандай талаптарға сәйкес болу керек. Сонда егер мен критериалды бағалау тұрғысынан беретін болсам, сыйлық жаса деп айтпас бұрын оқушыларға сыйлықтың қандай талаптарға сай болу керектігін айтам. Ол ұлттық нышанда болу керек, оның көлемі шағын болу керек, ол жеңіл болу керек. Өйткені ол шетелдік қонақ ертең үйіне қайтқан кезде өзімен алып кетуге ыңғайлы. Міне, критериалды бағалау дегеніміз осы. Бір блогер жазыпты, әлеуметтік желіде жаңа жүйеге деген көзқарасымызды өзгертуіміз керек. Маңыздысы білім ал, а бағалар мүлдем болмауы тиіс дейді. Көзқарастарыңыз қандай? Апай, сіздің көзқарасыңыз осы төңірегінде. Алтын ханым. Осыған мен бір көзқарас айтып кетейінші. Менің балам, кіші балам қазір Түркияда оқып жатыр. Ол Ресейде оқып жатыр. Сол жақтан студенттер алмасу несі бойынша сонда Түркия Анкара қаласында. Сонда айтады. Шетелдіктер, мысалға, ағылшындарға оқу әлдеқайда жеңіл дейді. Өйткені оларда ертең еліне барған кезде баға керек емес дейді. Мына жақтан 4-5 деген. Ең бастысы пороговый. Сол неден өтіп бал жинаса, сондықтан оларға оқу жеңіл дейді. Ал біз дейді, бағаға тәуелдіміз дейді. Көріп отырсыз ба? Осы тұрғыдан айырмашылық бар дейді. Шынына келген кезде мектептегі қойылған баға мен өмірдің қоятын бағасының арасында үлкен айырмашылық бар ғой. Көп жағдайда біз ойлаймыз, мына мектептің бағасы өмірмен дәлелденеді деп, өмірмен дәлелденбей жатқан кездері де бар ғой. Оған көптеген мысалдар келтіруге болады. Дұрыс айтады Тұрсынай. Бірақ ана біздегі бағалау мен шетелден бітіріп келген жаңағы керемет мамандардың өзінің өзі білімдері, не адамгершілік қасиеттері, не білімі бағамен бағаланбай жатқан кездің өзі қазір де бар. Жаңа сіз айтып отырсыз, қоғамда академиялық шындық бар ма, бізде жаңағы өтірік араласады деп. Ең негізгі мақсат ата-аналардың да, қоғамның да, мұғалімдердің де, жаңағы білімге жанашитын адамның да арманы, тілегі академиялыққа шындыққа жету. Сол академиққа шындыққа жету үшін не істеу керек? Міне сіздердің мына мемлекеттік мекемелер сол үшін күресу керек. Бір, екінші шетелден оқып келген керемет мамандарымыз, ана болашақпен оқып келгендер бәрін реформалап, не болмаса Қазақстанда керемет экономикасын дамытып кетіп жатыр ма? Күні қаша айқай болып отырған мынау Атыраудағы кешегі тірі баланы анау холодильникке лақтырып тастаған главврач біліп отырған шетелден бітіріп келген ғой. Әріптестер, бұл жерде бір адамның мысалымен біз барлығын жалпылай алмаймыз. Жақсы. Ондай жағдайлар өмірде кездесуі. Енді мынау 90-тық жиынтық бағалау бөлім бойынша бағалауға қайтып оралайық. Айтыңыздаршы, бұл бағалау жүйесі гуманитарлық пәндерге, жаратылыстану бағытындағы пәндерге түкелі екеуіне де бірдей қолайлы ма, немесе ішінара өзгерістер бар ма? Жақсы, осы жерде айтып кетейін. Гуманитарлық пәндер, тілдік пәндерге тоқталайыншы. Мысалға, тілдік пәндердің гуманитарлық, сосын жаратылыстану пәндерінен ерекшелігі бар. Жаңартылған білім мазмұны аясында тілдерді оқыту әдістемесі де өзгерді. Бұрын біз тілдерді аударма негізінде оқыттық, сосын грамматика негізінде оқыттық. А жылдар өте оның біз нәтижесін көрдік. Бала грамматиканы біліп шығады, бірақ сөйлесе алмайды. Әсіресе орыс мектептеріндегі қазақ тілін алатын болсақ, олар ОБТ-ны 5-ке тапсырады, бірақ қарым-қатынасқа түсе алмайды. Өйткені бізде әдістеме дұрыс болған жоқ. Мысалға, осы уақытқа дейінгі ағылшын тілі, олардың жетілген әдістемесі бар. Олар коммуникативтік әдіске негізделген, яғни 4 тілдік дағдыға. Адам
Басқа тілде сөйлеу үшін оның тыңдалым дағдысын дамыту керек. Сосын ол айтылымға әкелуі керек. Ал кейін қалыптасатын дағдылар ол оқылым мен жазылым. Енді осы тұрғыдан тілдік пәндерде жаңағы бөлім бойынша жиынтық бағалау, 90-дық жиынтық бағалау басқаша құрылады. Бөлім бойынша жиынтық бағалау бірінші бөлімде тыңдалым айтылым бағаланады, екінші жиынтық бағалауда оқылым мен жазылым бағаланады. Бір 90-да екі ғана бөлім бойынша жиынтық бағалау бар. Сосын 90-дық жиынтық бағалауға келген кезде енді төрт дағды қосылады. Төрт дағды. Бұл дұрыс деп ойлаймын. Өйткені сіз білесіз, мысалы ағылшын тілін оқығандар IELTS форматы бар. IELTS форматы осы төрт тілдік дағдыға негізделген. Қазақ тілінде солай оқыту керек, орыс тілінде солай оқыту керек. Сондықтан оның барлығы дұрыс деп есептеймін. Енді гуманитарлық жаратылыстануға келетін болсақ, гуманитарлықта кішкене қиындықтар бар. Әсіресе ол ауызша пәндер, география, тарих. Негізінен бұл пәндерде ауызша жауап береді оқушылар, сол себепті жазбаша олардан жұмыс алу қиынырақ. Сосын толыққанды мұғалімнің көңілінен шықпайды. Осындай жақтары бар. Мүмкін оның әлі де кейбір тұстары қаралатын шығар. Түсінікті. Хабарласқан көрермен бар екен, телефон қабылдайық. Тыңдап отырмыз сізді. Алло. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз. Алло, саламатсыз. Саламатсыз ба? Мен... Пікіріңіз айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Сұрақ қояйын деп едім мен. Аха, сұрағыңызды естейік. Мен сұрағым... Мысалы, күнделікті біз сабаққа дайындалып барамыз. Оны... Қоя беріңіз сауалыңызда. Сол сабаққа дайындалғанымызды, мысалы... Не, тест күні сол сабаққа дайындалған уақыты бағаланбай ма сонда? Түсінікті. Жалпы қалыптастырушы бағалау аясында біз айттық баға қойылмайды дедік. Баға қойылмайды деген сөз бағаланбайды деген сөз емес. Мұғалім міндетті түрде оқушының жұмысын бағалап, оның қай тұстары жақсы орындалған, қай тұстарын әрі жетілдіру керек, сапалы кері байланыс беру керек. Сол сияқты үй тапсырмасы да келгеннен кейін, бұрынғыдай бір-бірден оқушыны шығармаған мен бізде қалыптастырушы бағалау аясында өзара бағалау бар, өзін өзі бағалау бар. Осы тұрғыдан мұғалім үй тапсырмасын тексеруді ұйымдастыруы керек. Бірақ бұрынғыдай баға қойылмайды. Мен мысалға өзім 2012 жылы осы жаңа жүйе бойынша деңгейлік бағдарламадан өтіп, зерттеу жұмысын жүргіздім класымда. 9-шы гимназияда жұмыс жасап жүрген кезде. Сол кезде мен мынандай нәрсені анықтадым. Б класы оқушылардың көбісі бастауыш класстан үздік болып келген. Енді зерттеу жүргізсем, мен үздік оқитын оқушыларымның оқуға деген ынтасы төмен. Сосын мен психологқа айтамын, ол мүмкін емес, ол қалай, бұлар жақсы үлгеріп жүр ғой. Содан кейін қосымша сауалнама алсам, ол балдар айтады, бізге іш пыстырарлық сабақтар ұнамайды, жеңіл тапсырмаларды орындау ұнамайды дейді. Оқушылардың мысалға өзіндік ерекшелігі, жеке ерекшелігі ескерілмей отыр. Сосын үй тапсырмасын тексермесе де оқушының ынтасы түсіп кетеді. Сондықтан үй тапсырмасы баға қойылмаған мен мұғалімнің тарапынан бақылануы керек. Ол міндетті түрде. Айта беріңіз. Енді жаңа тәжірибе ретінде былай айтқым келеді. Үй тапсырмасы тексерілмейді. Бұрынғыдай арасында да сіздің айтып отырғаныңыздың жөні бар. Тақтаға шығарып 4-5 оқушыдан сұрамаймыз. Десе де әртүрлі қазіргі интербелсенді әдістер көп қой. Сол әдістердің бірін қолдану арқылы, мысалы микрофон әдісін қолданып, әр балаға сол өткен сабақ бойынша сұрақ беріп шығам. Мен сол жерде бір 7-8 баладан сұрай аламын. Солай да тексеріледі, бірақ сол жерде мадақтаймыз, мысалы оқушыны ауызша да тағы басқаша бірін-бірі бағалай алады жайтып кеткенде. Түсінікті. Енді бағдарламамыздың да уақыты тәмам. Енді бір ауыз сөзбен аға түйіндейік бүгінгі хабарымызды, сіздің пікіріңізді білсек. Жалпы жаңағы екі гуманитарлық пәндермен арасындағы бір қиыншылықтарды айтып өтті. Гуманитарлық пәндерді оқыту қазіргі мына жүйе бойынша, кешегі барлық өткен реформа бойынша, мысалға әдебиетті оқыту, баланың, мысалға Абай жолы дейтін роман бар Мұқтар Әуезовтің. Хрестоматияны соны оқып шықпай, Абай жолы не болмаса Мұқтар Әуезовтің шеберлігін таныту мүмкін емес. 12 жылы ғылыми практикалық конференция болды, 12 жылдыққа мен Ақтауда өтті, министерствоның жалпы білім беретін мектептердің департаменттің директоры келді. Мен осы мәселені көтердім. Ол сағат жетпейді, Абай жолын оқып шығып, оның анау тесте бар, Абайдың нағашысы кім әлгі құда болып бар дегендер. Сен оқытуға мынандай уақыт ал, 10 сағат берілді мысалға деп. Ей, сен оқытып не істейсің? Оқытпа, оны оқып үлгерілмейді. Сен Абайдың ғұлама екенін тат, жазушының Мұқтардың жаңағы
жазушы екенін танып болды дейді. Қалай танытасың, анан шеберлік болмаса, не болмаса, оның бір ғана несін оқып шығып, романның қалай талдайсың 10 сағат берілген романды. Деп сол жерде екеуміз ол қазір онда мүмкін емес оны оқып шығару деп қояды. Ал сонда одан қандай жүйелі білім шығады? Абай жолын оқымаған адам, мысалға Абай деп ұлттың естіп қақса батырмыз. Ал Абайдың кім екенін тек ақын десе, қазір суретін көрсетсе кейбіреулер суретші дейді, не болмаса тағы бір деңгейде дейтін дәрежеге жетіп қалады. Енді бұл жерде сонда менің мектеп бағдарламасында көбірек тұлғалар таныстыруға уақыт сабақта сағат жаңа жаңағы мына Тұрсынайдың айтып отқанды жаңа адам қалыптастырып шығару керек. Жаңа адамды қалыптастырып шығару үшін ойдың барлығы дұрыс, бірақ соған жаңағы жүйелі түрде қалай жасау керек? Мұғалім өзі ойланып ана жіберілген қателік жібермейтін, адам тұлға ретінде танитын, не болмаса жаңағы бағалаумен ғана өмір сүретін емес, соны түсіндіріп, ата-анаға да түсіндіру керек те, балаң дұрыс өсіп келе жатыр. Бірақ білім негізі болу керек. Әр пән бойынша білім негізі болмаса, біздің пәнім Қазақстан бойынша кеше КСРО-ның кезіндегідей бізде білім дейтін көп энциклопедия ана бітіріп бәрін біліп шықса, ол орта ғасыр тарихында біледі, Қазақстан тарихында біледі, тағы химияны да, физиканы да, керемет, ондай ешбір елде жоқ. Ал оның бәрін біліп шығу үшін қандай маман керек? Бас керек. Ал ол үшін жаңағы ең бірінші баланың ұлттық дәстүрде не болмаса адам болып қалыптастыру үшін жаңа Тұрсын айтып отқан біздің қоғамға академиялық шындық керек. Академиялық шындық үшін мұғалім де, ата-ана да, бала да. Сонда ол бала алдауды кімнен үйренеді? Ата-анадан үйренеді, мұғалімнен үйренеді, айналасынан үйренеді. Жаңа айтқанда сайып келгенде қоғам кінәлі. Қоғам кінәлі дейтін ол ол сәпсем дұрыс емес. Әр нәрсе өзімізге тікелей байланысты. Ешкімге жауап бермейді деген. Енді аға, біз уақыт шектеулі, мынау жаңартылған білім мазмұнында маған ұнағаны ұлттық құндылықтарымыздың жиі насихатталатындығы. Сіздің сөзіңізбен бағдарламамызды түйіндейік, өзіңіздің ойыңыз қорыта айтып өтсек. Ең бірінші мен критериалды бағалауға қатысты айтқым келеді. Ең бірінші кезекте критериалды бағалау, соның ішінде қалыптастырушы бағалау оқушының мазасыздану деңгейін төмендетеді. Оқушыда үрей қорқыныш жоқ, жаман баға аламын деген, онда білім қалыптастыру мүмкіндігі бар. Сосын екіншіден критериалды бағалаудағы бақылау жұмыстарының саны бұрынғы дәстүрлі жүйеден қатты елеулі айырмашылығы жоқ. 2013 жылғы екінші кластағы орыс тілі мен қазақ тілін алатын болсақ, ондағы бөлім бойынша жиынтық бақылау жұмыстарының саны 12 мен 15 аралығында еді. Мысалға 4-ші кластарда 13, 2-ші класта, керісінше 4-ші класта 15, 13, 3-ші класта 12, сосын 11. Ал қазіргі таңда жаңартылған білім мазмұны аясында 12 ғана бақылау жұмысы бар. Жаңа біздің айтып отырған бөлім бойынша жиынтық бағалау дегеніміз тақырыптық бақылау, бұрынғы дәстүрлідегі. Ал 90-дық жиынтық бағалау дегеніміз, ол 90 сайын баға шығарамыз ғой, сол бақылау жұмысы болды. Ол тұрғыдан елеулі айырмашылығы жоқ. Сондықтан біз енді кейін қадам жасай алмаймыз. Қалай болғанда да ілгері қадам басуымыз керек. Өзгеріс бізге керек, өйткені біздің ұрпағымыз қазір басқаша. Түсінікті. Рахмет айтамыз студиямызға келіп, ой пікірлеріңізбен бөліскендеріңізге, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Қымбатты көрермен, біз бүгінгі талқы бағдарламасында жаңартылған білім мазмұнын енгізудегі критериалды бағалау жүйесін талқыладық, көкейге түйгенімізді айттық, ой қорыттық, жалпы пікір өздеріңізде. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.